Саламатсызбы. Әлемдік өркениеттер пәні бойынша дәріс тақырыбы ортағы ғасырлық шығыс өркениеті. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Орта ғасырлық шығыс қаласы, адам өміріндегі исламның ролі, қоғам мен мемлекет туралы конфуций ілімдері, буддизм және оның мәні. Шығыс өркениеті. Шығыс өркениеті өмірге қабілетті келді. Ол көптеген шапыншылық пен отарлау саясатын бастан өткірді. Шығыс өркениеті икемділігі мен өміршіндігін арқасында осына өзгерістерден өз жолын таба білді. Дегенмен, өзіне ұқсас келмеген дүниелерді өндеген жаңа бағдарлама жолындағы техника жағынан дамыған Европа өркениетінен шығыс та қалса қоймаған болатын. Осынау түрлі міндеттер тоғысында өркениет әлемі бір-бірін толықтыра отырып, жалпы әлемдік мәдениетті құрады. Мұнда шығыс пен батысты біріктіретін түрлі құндылықтар мен менталитеттердің үлесімі қаншанда салтанат құрмадық. Қазіргі заманғы жаһандану өріс алған тұста жер шары түрлі элементтердің құралатын тұтас жүйе айналуда. Осы орайда ғалымдық шығыс пен батыс тарихы мұна әлеметтердің негізін қалаушы дуализмге, жер мен су, құрлық пен теңізге толықтай тәуелді, дейді Карл Шмидт. Бұл деген қысқаша шығыс өркениетке сипаттама берілген. Өркениеттің айырмашылықтары. Ғалым Хандиктонның айтуынша, бүгінгі өркениет өзінің тарихы, тілі, діні, мәдениеті, дәстүрлермен бір-бірмен ерекшеленеді. Осынау ерекшеліктер батыс және шығыс терминмен айқындалды. Батысқа рационализм, христиан дәстүрі, ағартушылық, демократия, дербестік тән болса, шығыс үшін кресінше мистерия, сезімталдық, исламдық және буддистік басқа діни ұстанымдар, дәстүршілдік, ұжымшылдық, қауымдастық мемлекеттіктің ерекше түрі тән келді деп ойлайды. Орта ғасырлық шығыс қаласы, шығыстағы дала өркениеті, ислам өркениеті, Қытай өркениеті, үнді өркениеті және тағы басқалары сипаты жағынан әр аулан және арқайсын өздеріне тән ерекшеліктері бар. Мәдениеттердің болуы олардың бастау алатын рухани, діни, мәдени бастауларының арқиғаларын анықталады. Ағартушылық дәуірінде өркениет әлеуметтік мәдени дамуды сипаттау үшін қолданылды. 19-шы ғасырда Освальд Шпенглер, құрметті студенттер, осы слайдта мне көрсетіліп тұр, Освальд Шпенглердің бейнесі, Арнольд Тойнби да бейнесі көрсетіліп тұр, назар аударыңыз. Еңбектерінде бұл термин өркениет өзіндік ерекшелігі бар. Жергілікті қауымдастық мағынасында, яғни тарихи өркениеттер, олардың ішінде Қытай, Вавилон, түркі, мұсылман, орта ғасыр және тағы басқалар ретінде қолданылды. Ежелден отырықшы мәдениеттің ұясы болған үлкенші кішілігі қалалар мен елді мекендер Қазақстан жерінде баршылық. Бірақ олардың орналасуы әр аймақта әртүрлі. Оның негізгі себептері Қазақстанның табиғи географиялық жағдайына байланысты. Отырықшылы мәдениеттің орталығы тұрақты ауылдар мен қалалар ерте заманнан бері Қазақстан жерінде болған. Құрметті студенттер, осы слайдта Туркестан қаласы фотосы көрсетілген, назар аударыңыз. Бұл туралы тілгі тиек болатын қалалар Қазақстан жерінде баршылық. Олардың көпшілігі бізге тарихи археологиялық ескерткіш ретінде сақталып келген. Ертедегі және орта ғасырлардағы қалалардың орналасу бір кілкі емес. Оның себебі Қазақстанның табиғаты бір кілкі болмағандығынан деп қараған жөн. Ойпаты жерлерде, сулы аймақтарда ауыр айы қолайлы жерде отырықшылық ертеден болған. Тарихи ескерткіш ретінде сақталып келген ертедегі орта ғасырлардағы қалалардың орнын Қазақстан барлық аймақтарынан кездестіруге болады.
Олардың көпшілігі отырықшылыққа қолайлы болған өлкелерде жиі болса, жартылай шөлдік жерлерде азырақ және шөлдік аймақтарда сирегірек кездеседі. Қазақстан тарихынан келтірген үзіндігі қарасақ, еліміздегі отырықшылық аймақтарға оңтүстік Қазақстан, Талас, Шу мен Жетісу жататын көрінеді. 6-12 ғасырларда Орта Азия мен Қазақстанда қалалар тез өсті. Олар сауда мен қол өнердің, дін мен мәдениеттің тірегіне айналды. Батыс Түркістан жерінде Суяб, Құлан, Мерке, Тараз, Отырар, Исфиджаб сияқты қалалар бой көтерді. Осы слайдта орта ғасырлық сарайшы қаласы көрсетілген. Назар аударыңыз. Орта ғасырда Қазақстан өзінің қалалары арқылы әлемдік қарым-қатынастан шет алмай, Европа және Азия елдерімен жібек жолы арқылы сауда жасасып, байланысын үзген жоқ. Бұл кезде Қазақстанның оңтүстігінде басты және ірі қалалардың бірі Испиджаб, қазіргі Сайрам болды. Осы слайдта Испиджаб қаласы көрсетілген. Назар аударыңыз. Испиджаб ұлы жібек жолындағы ең үлкен қалаларының бірі екенін Әл-Истахридан басқа да араб парсы тілдес ғалымдарды жазып кеткен. Ибн Халдың атауы бойынша Испиджаб үш бөліктен – Цитадель, орталығы, Медина, Шахристан және Рабаттан қаланың тұрғындарының орналасқан жері тұратын жазады. Қала түгел саздан созылған, соғылған қорғанмен қоршалған, оның іші бау бақшаға толған. Мединаның төрт қақпасы бар. Ноджа кент, Фархана, Савакрасы және Бұқара. Оның базары, мешеттері болған. Қаланы басқарушының үйі де осы Мединаде және Рабатта орналасқан. Испиджаб адамдарға толы үлкен шахар болған дейді. Шығыс адам зат өркениеттің бесігі. Бұл өркениет мыңдаған жылдар бұрын шығыста және қиыр шығыста пайда болып, батысқа қарай ілгері тартып отырған. Мыңдаған жылдар бұрын көне әлем өркениеті Орталық Азияда қайта жандана бастады. Сөйтіп көне әлем өркениеті шығыс өркениеті түрінде дами бастады. Шығыс өркениеті зороастризм, буддизм және басқа діндер пайда болмай тұрған эпохада жоғарғы деңгейдегі білімдерді толық меңгеріп, пайдаланып жүрген. Шығыс өркениеті математиканы, философияны, агрономияны, жер өңдеу және рухани ғарыштық заңдарды пайдалана біліп, ол білімдерді көршілес және шекаралас халықтар арасында ғасырлар бойы тарата берген. Ислам өркениеті. Ислам дінінің құндылықтары негізінде қалыптасқан әлемдік өркениеттен бірі. Ислам өркениетінің алғашқы нышандары 7-ші ғасырдың басында Хиджаз арабтарының арасында қалыптаса бастады. Оның басты себептері Сауд Арабиясы түбегінде көшпелі және қалалық мәдениеттердің және рухани негізде бірге бастауы, ежелгі тайпалық діндердің тоқырауы және жалпы арабтық этникалық сананың пайда болуы жатады. Мухаммед пайғамбар мен одан кейінгі төрт халифа Абу Бәкір, Омар, Осман, Али Абу Талиб билігі дәуірі және Омия әулеті, Абас әулеті биліктері дәуренде солтүстікте Еділ өзенінен, оңтүстікте Мадагаскарға және шығыста Қытайдан, батыста Францияның оңтүстігіне дейінгі кең аймақта таралған және олармен көршілес аймақтарға да әсерін тигізген. Ислам діні ықпалымен адамзат өркениетінің өзіндік ерекшелігі бар, бір түрі қалыптасты. Құрметті студенттер, осы слайдта Мекка, Сауд Арабиясының батысындағы қала, Қызыл теңізден шамамен 100 километр қашықта орналасқан, мұсылмандардың қасиетті қаласы болып саналады. Назар аударыңыз. Мухаммед, исламда бізге толық түрде жеткізген пайғамбар, Мекке қаласында туылған, Құрайш тайпасынан шыққан, Аллаһтың соңғы елшісі,
Тура тінді насихаттаушысы әділеттің көрке мінезділіктің нышаны және үлгісі болып табылады. Бұған қоса соңғы пайғамбар мұсылмандар түсінігінде тек арабтарын пайғандары ғана емес жалпы адамзатқа келген биік адамгершілік ақылақтық ғибраттың үлгісі. Пайғамбарлық 40 жасында келген, 63 жасында қайтыс болған. Құран немесе Құран кәрім ислам дініндегі негізгі киелі кітап. Назар аударыңыз. Мұсылмандар оны Мұхаммед пайғамбарға ақиқатты баян ету үшін түсіндірілгендігіне, адам затқа одан үзілместен жеткен Аллахтың сөзі екендігі сеніп, иман келтіріледі. Құран 114 сүреден тұрады. Мәдениет тонаушылар өркениетті мәдениет ұғымымен салыстыра қарастырады. Ғалым Хантингтонның жіктемесі бойынша, қазіргі әлемде батыстық, Латын Америкалық, православиялық, конфуциялшық, исламдық, үнді буддалық, қиыр шығыс және африкалық секілді 8 супер өркениет қатар өмір сүруде дейді. Қытайдағы саяси ілім тарихында конфуцизм ілімі маңызды рөл атқарады. Оның негізін қалаған біздің заманға дейінгі 551-479 жылдары өмір сүрген ұлы Қытай ойшыл Конфуций болды. Оның көзқарастары оның шәкірттері құрастырған Луни Юй кітабында жинақталған. Бұл кітап ғасырлар бойы Қытай халқының өмірі көзқарасына, тілім тәрбиесіне едәуір ықпал етті. Құрметті студенттер, осы слайдта ұлы Қытай қабырғасы көрсетілген. Назар аударыңыз. Осы слайдта Конфуций бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Конфуций, яғни ұстаз күн, біздің заманымызға кезінде 551 жылы Цоу Лу патшалығы қаласында дүниеге келген. 479 жылы сонда дүниеге салған. Ежелгі Қытай ойшылы, философ, тарихшы, мемлекет қайраткері. Қытайдың мемлекет діні конфуцияшылдықтың негізін салушы. Конфуций негіздеген қоғамдық философиялық, моральдық, этикалық һәм діни ілімнің тұрғылары дәстүрлі 6 кітаптан бастау алады. Итзин өзгеріс кітабы, Шудзин тарихи деректер кітабы, Шидзин жыр кітабы, Лидзи рәсім кітабы, Джунью көктем мен күз жылнама кітабы және Луньюй кеңес пен толғам гаклиялар кітабы. Осы слайдта Конфуций еңбектері көрсетілген. Назар аударыңыз. Буддизм және оның мәні. Будда санскрит. Будда дінін негізін салған әуленің лақап атты. Шын есімі Гаутама Синхартха. Солтүстік Үндістанда, бүгінгі Непал жерінде, Шақ Сақ халқы патшасының отбасында дүниеге келген. Буддизм дүниежүзіне кеңінен таралған негізгі үш діннің бірі. Біздің заманымызға бұрынғы 5-6 Үндістанның бүгінгі Бихар штатында пайда болды. Буддизм негізін салушысы жоғарыда айтылды Сиддхартха Гаутама деп есептелді. Қазіргі кезде буддизм дінінің 1 миллиардқа жуық адам ұстанады. Буддизм мәні өмірдің азаптары, ауру, кәрлік, өлімнен құтылу жолын істейді. Адамның денесі уақытша өмір сүреді, ал нәпсі қанағатсыз тілегімен өлімнің қорғанышымен үлгі бейне тоғызады. Сондықтан нәпсінің тілегінің құтылуы керек. Ол үшін 4 хақиқатты білу қажет. Өмір азап, азап нәпсіден туады. Нәпсіні уаздықтаса, азаптан құтылады. Нәпсіден құтылатудың 4 тасатысы бар. Жүректің ояныуы, ниет, ақыл, ойды түзету, мінез құлықты түзету, адамға ғана емес, бүкіл жан иелеріне деген рақымшылыққа, махаббатқа жету дейді. Осы слайдта
Будданың отаны Индия мемлекеті көрсетілген. Назар аударыңыз. Үнді философиясы. Ғылымның бастауы бүкіл шығыстың философиялық идеяларын қайнар күзі үнді елі. Ең бастысы үнді ойшыларды. Адамзатты осы күнге дейін толғантып, келе жатқан мәселелерді көне заманнан өзінде қоя білді. Ежелгі үнді қоғамы төрт варнаға бөлінді. Бірінші – брахмандар, ой еңбегімен. Екіншісі – кшатрилер, әскери істермен. Үшіншісі – вайшылар, жер өндеумен, қол өнер, және саудамен. И төртінші – шудралар, қара жұмыспен шұғылданды. Жайнизм – көне үнді философияның маңызды бағыттарының бірі. Буддизм – көне үнді философияның басты ағымы. Буддизм дінің негізінде дүниеге келген. Негізін қалаушы біздің дәуірімізге дейін 560-480 жылдары Гималайдан бауырында Кипилавасту мемлекет өмір сүрген Сиддхартха Гаутама. Нирвана – адамдардың көпшілігі үстірттің түсініп жүргендей жай ғана рахатқа бөліну емес. Зұлымдық пен нәсіпті тыю жолымен жансыз, сезімсіз абсолютке айналу. Чарвака Лакаята – философик әдебетте көне үнді философиясындағы материалистік деп қабылданған бағыт. Бұл деген көне үнді философиясының негізгі мектептері. Тадж Махал – құрметті студенттер, осы үнді өркениеттің ең көрнекті белгілі ескерткіші. ЮНЕСКО әлемдік мұра деп есептеген. Делиден 204 шақырым жерде орналасқан. Тадж Махал кесенесін Ақсақ Темірдің ұрпағы Жақан Шақ 13 бала туып, 14-ші баладан қайтыс болған тоқалы Мұмтаз Махалға арнап салдырған. Кейіннен құсадан қайтыс болған шақтың өзі де сүйекті тоқалының қасына жерленген. 1630 жылы басталған кесенінің құрылысы 22 жылға созылған. Өлмес махаббат нышаны болып саналатын Тадж Махал әлемдегі 7 кереметтің бірі. Осы Тадж Махал кесенесі құрылысына Орта Азия, Парсы, Таяу Шығыс елдерінен 20 мың зергер ұсталары жұмылдырып, құрылысты 1643 жылы аяқтады. Тадж Махал ансамблі архитектурадан шыны, әдемі бассейндермен көмкерілген. Мазар тұтастай ақ мрамордан тұрғызған. Құран сүрелері ең керемет кере берестегі Құран сүрелер қара ақықтан, ал қабырғаларда әшекелер мен гүлдер қызғылт, ақық, малахит, жақұт, нефриттен жасалып, мрамор тастан ішіне ойынып салынған. Қазір ол Лондонда сақтаулы алмас тас, бриллиант, кох и нур осы мазарда тұрған, кейінен ағылшындар елдеріне алып кеткен. Жаңағыда айтылған Лондонда сақтаулы тұр. 1658 жылы Жақан Шақты ұлы Ауран Гзеп орнан алып, қызыл бекініске қамап қойды. 9 жыл қамауда отырған Жақан Шақты қайтыс болғаннан кейін тоқалының жанына апарып жерледі. Орта ғасырлық шығыс өркениеті шығыс мәдениеттер әр түрлі ауқат, уақыт және мекен кеңістігінде даму деңгейін бейнелейтін жалпы атауы. Шығыс өркениеті көп жайында батыс өркениетке қарама қайшы ұғым ретінде қолданылып, дәстүрлі қоғамның батыс мәдениетінің ерекшелігін айғақтай түсу үшін пайдаланды. Шығыстағы дала өркениеті, ислам өркениеті, Қытай өркениеті, үнді өркениеті сипаты жаннан әр алуан және арқайсына өздеріне тән ерекшеліктері бар. Мәдениеттерін болу олардың бастау алатын рухани, діни-мәдени басталарын арқайсына анықталады.
жалпы адамзат өркенетін ішінде өзіндік қайталанбас ерекшілігімен, рухани құндылықтарға қосқан мол үлесімен ерекшіленетін қазақ мәдениеті де дала өркенетінен бастау алатын. Ислам өркенетімен құнарлына түскен жалпы шығыс өркенет аясындағы дербес тол өркенет деп саналады. Құрметті студенттер, осымен дәріс аяқталды. Бекіту сұрақтарға жауап беруге дайындалыңдар. Бүгінгі дәріс тақырыптың ұсынылатын әдебиет. Осы әдебиетке назар аударыңыз. Құрметті студенттер, дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.